Саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Дәріс тақырыбы физика есептерін шығарудың жалпы әдістемесі. Жоспар есептердің түрлері есептерді шығаруға үйретудің әдістемесі. Екіншіден оқушылардың оқулықпен, анықтама кітаптармен, физика және техника туралы ғылыми көпшілік әдебиеттермен жұмыс істеуге үйретудің әдістемесі. Үшіншіден есептердің классификациясы, есептер шығару алгоритмі, есептеу сапалық, графиктік сурет есептер шығару әдістемесі, шығармашылық есептер және олардың түрлері, әртүрлі есептерді құрастыру әдістемесі. Физикалық есеп дегеніміз ол оқушының алдына қойылатын қандай да бір проблема. Оны шешуде белгілі бір логикалық ақыл ой қызметі жүзеге асып, физикалық эксперимент жасалынып, математикалық аппарат қолданылады. Оны шешуде белгілі бір логикалық ақыл ой қызметі жүзеге асып, физикалық эксперимент жасалынып, математикалық аппарат қолданылады. Есеп шығару физиканы оқыту үрдісінің ұдайы бөлінбес құрамды бөлігі болып саналады. Өйткені ол физика сабақтарының түгелдей барлық түрлерімен кезеңдеріне және сыныптан тыс жұмыстарында орындалады. Есеп шығару физиканы оқытудың әдістері, тәсілдері, амалдары ретінде әр жақты мағынада қолданылады. Физикалық есептер шешудің мынадай маңызы бар. Соларға енді тоқталып өтейік. Біріншіден, оқушылардың логикалық және физикалық ойлауын дамытады, математикалық амалдар мен түрленулерді орындауға жаттықтырады, физикалық заңдар мен эксперименттік сандық және сапалық мағыналарын ашады. Екіншіден, физикалық құбылыстар мен заңдылықтардың практикалық маңызына және өмірмен байланыстылығына көз жеткізеді. Үшінші, мектеп оқушыларын тапқырлыққа, өз бетінше жұмыс істеуге, еңбек сүйгіштікке, қиындықты жеңу төзімділігіне үйретеді. Еңбек жігерлігін қайрайды. Төртінші, физикалық ұғымдарды оқушылардың практикалық іскерліктермен дағдыларын, шығармашылық қабілетін қалыптастырады. Бесінші, оқушылардың алған білімдерінің тереңдігі мен беріктігін тексереді. Алтыншы, сабақта проблемалық жағдаяттар қойып, оны шешуге жәрдемдеседі. Жетінші, физикалық құбылыстар мен заңдарды және теорияларды талдауға, қорытындылауға, олардың арасындағы өзара байланыстарды анықтауға жәрдемдеседі. Сегізінші, оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын жүйеге келтіріп, оларды дамытады, тереңдетеді. Тоғызыншы, пәнаралық байланысты күшейтуге ықпал жасайды. Оныншы, оқушылардың физикаға деген қызығушылығын арттырады. Мазмұнына қарай физикалық есептер, тараулар, абстрактылы және нақты, зерттеу мақсатына, зерттеу тереңдігіне, шығарылу тәсіліне, күрделігіне қарай жіктелінеді. Физикалық есептерді шығару субъектінің ойлау қарекетінің негізгі түрлеріне байланысты жіктелінуі. Физика есептерін шығарудың әдістері аналитикалық, аналитикалық-синтетикалық, синтетикалық болып бөлінеді. Және де ойлау қарекетінің түрлеріне байланысты талдау, синтез болып бөлінеді. Физикалық есептерді шығару жолдары. Есеп шығарудың логикалық, математикалық, эксперименталдық түрлері бар. Ал математикалықтың өзі арифметикалық, алгебралық, графиктік және геометриялық болып бөлінеді. Математикалық әдісті қолдану арқылы есеп шығарғанда физикалық шамалардың арасындағы байланыстар сандық деңгейде анықталады. Физикалық шамалардың арасындағы байланысты тәжірибе қою арқылы анықтау эксперименттік әдіс арқылы жүзеге асады. Есеп шығарудағы іс-әрекет есепті шығару жолдары жоспарын анықтаудан, осы жоспарды жүзеге асыруын, жауабын табудан тұрады. Есепті талдау нәтижесі есеп шығаратын субъектінің біліміне, тәжірибесіне байланысты. Фридман есеп шығарудағы мынадай іс-әрекеттерді көрсетеді. Есептің мазмұнын талдау, шығару жолын іздеу, шығару жоспарын жүзеге асыру, есептің шығарылуының дұрыстығын тексеру. Мектепте физикалық есептерді шығаруда алгоритмді қолдану кең орын алған. Физикалық есептерді шығарудың жалпы алгоритмдеріне тоқталып өтейік. Біріншіден, есептің шартын мұқият оқып, онда сөз болып отырған процесті не құбылысты анықтау. Екіншіден, есептің негізгі талабын орындау үшін қажетті қандай шамалар берілген, немесе қосымша қандай шамалар қажет екенін анықтау. Үшіншіден, шартты белгілер арқылы есептің шартын қысқаша жазу. Төртінші, қажет болса есептің мазмұнына сәйкес сурет салу. Бесінші, есепті қандай әдіспен және қалай шығару керек екенін анықтау, жоспар құру. Алтыншы, есеп мазмұнында сөз болып тұрған процесті сипаттайтын теңдеулерді жазу. Жетінші, есепті жалпы түрде шығару, яғни есептің талабына сәйкес белгісіз шаманы анықтайтын теңдеуді қорытып шығару. Сегізінші, есептің шығаруының дұрыстығын тексеру, өлшем бірліктер арқылы. Тоғызыншы, белгісіз шаманың мәнін есептеп анықтап алынған мәннің дұрыстығына көз жеткізу.
және де оныншы есептің жауабын жазу. Есеп шығару ойлау қабілетін дамытудың негізгі бір әдісі болып табылады. Ойлау қабілетінің даму сыныпта есеп шығаруды ұйымдастыруға байланысты. Әзір формулаға физикалық шамалардың сан мәнін қойып, есептеу немесе сынып оқушыларының көпшілігінің шығара алмайтындай есептер беру, бір оқушының тақтаға шығып есеп шығаруы, ал қалғандар оны көшіруі оқушылардың ойлау қабілеттерін дамытпайды. Тәжірибе көрсеткендей көптеген оқушылар есепті шығаруға қиналады. Оқушыларда физикалық есептерді шығарудағылар мен іскерліктері қалыптаспаса, олардың пәнге деген қызығушылығы, өз күштеріне деген сенімдері жойылады. Оқушылардың есеп шығара алмауларының себептері көп. Оның бірі оқушыларға шығаруға берілетін есептердің белгілі бір жүйеде жинақталмауы. Және неғұрлым көп есеп шығарса, соғұрлым автоматты түрде есеп шығару ептіліктері қалыптасады деп ойлап, үйге көп есеп берілуі. Негізгі басты себеп оқушыларды физикалық есептерді шығару әдістеріне үйретпеу. Кейбір есептерді шығару әдістері алгоритмдік әдіске жатады. Машианский мен Гутман есептерді шығарудың алгоритмдік әдісін оқушыларға үйретуді ұйымдастыруды былай ұсынады. Сынып оқушылары 2-3 есеп шығарғаннан кейін оқытушының басшылығымен осы есептерді шығарудың әдісін құрайтын қадамдарды оқушылар өздері анықтап, осындай типті есептерді шығарудың алгоритмін құрайды. Содан кейін оқушылар осы әдісті саналы түрде түсініп, меңгеру үшін тақтада 1-2 есеп шығарылады. Әрі қарай есептер шығару оқушылардың өз бетімен жұмыс істеуін қамтамасыз етуге тиісті. Осы авторлар сабақта есеп шығаруды ұйымдастырудың мына формуларын көрсеткен. Біріншіден мұғалімнің есепті шығаруды әңгімелеу әдісімен түсіндіреді. Екінші есепті шығаруға бүкіл сынып оқушылары қатыстыра отырып тақтаға бір оқушыға шығарту. Үшінші есепті шығару жолдарын сынып оқушылары мен коллективті түрде талдап, содан кейін олардың өз беттері мен дәптерлерінде шығарту. Төртінші барлық сынып оқушыларының өз беттерімен есеп шығаруы. Есепті шығару барысында кездесетін қиындықтарды кейбір оқушылардың немесе оқушының түсіндіруі мүмкін. Бесінші есепті сынып оқушыларының бүтіндей өз беттерімен шығарып, дұрыстығын ауызша немесе жазбаша тексерту. Усова мен Бобров оқушыларға есепті шығару іскерлігін қалыптастырудың мынадай әдістерін көрсеткен. Бірінші әдіс ол дәстүрлі әдіс. Біріншіден есепті шығару жолдарын мұғалімнің өзі шығарып көрсетеді. Екіншіден есепті шығару әдісін бүкіл сынып оқушыларымен талдап, бір оқушы тақтаға шығарып, қалғандар оны көшіреді. Үшіншіден үйге берген тапсырманы өз беттерімен шығаруы. Төртінші бақылау жұмысын өз беттерімен орындауы. Екінші әдіс берілген тақырыпқа шығарылатын есептерді шығарудың жалпы тәсілдерін мұғалім көрсетеді. Бір типті есептерді шығарудың жалпы тәсілдерін қолданып, ұжымдық түрде шығару. Үшінші есептің шарты мен шығару жолдарын ұжымдық түрде талдағаннан кейін оқушылардың әрі қарай өз беттерімен шығаруы. Келесі есептің шартын өз беттерімен талдап шығару жолдарын белгілеп, түгелімен есепті өз беттерімен шығаруы. Үйге берілген есепті өз беттерімен шығаруы. Бақылау жұмысын өз беттерімен шығаруы. Келесі ол үшінші әдіс алгоритмдік әдіс. Бұл әдісті қолданып, есеп шығаруға үйрету белгілі бір жүйемен жүзеге асады. Енді соларға тоқтап өтетін болсақ, біріншісі, бір типті бірнеше есептерді ұжыммен шығару. Екінші мұғалімнің басшылығымен осы типті есептерді шығарудың ортақ жалпы әдісін анықтап, есепті шығарудың алгоритмін құру. Келесі есепті ұжыммен шығару нәтижесінде құрастырылған алгоритмді меңгеру. Одан кейін осы алгоритмді қолданып, оқушылардың өз бетімен есеп шығаруы. Келесі үйге берілген тапсырмадағы есептерді өз беттерімен шығаруы. Және де соңғысы бақылау жұмысының өз беттерімен орындауы. Сонымен алгоритмдік әдісті қолданып есеп шығарған кезінде, бірінші жаңа типті есептерді шығару жолымен мұғалім тақтаға шығарып көрсетіп түсіндіреді. Екінші есеп шығару жолдарын ұжыммен талдайды. Үшінші тақтадағы шығарылған есепті жауып қойып, оқушылардың осы есепті дәптерлеріне өз беттерімен жазып шығаруы. Төртінші келесі есептерді өз беттерімен шығаруы. Одан кейін есептерді шығарудың алгоритмін оқушылардың өз беттерімен құрып, осы типті есептерді шығарудың ең қолайлы тиімді әдісін қолдану. Және де алтыншы үш деңгейлі есептерді өз беттерімен шығару. Физикалық есептердің мазмұнына қатты физиканың жеке тарауларына, яғни механика, оптика, мінет, және де тағы сол сияқты, және де тарихи, политехникалық мазмұнды қызықты шығармашылық экспериментті кешенді болып бөлінеді. Физикалық есептерді шығару тәсілдерінің мынадай түрлері кездеседі. Арифметикалық тәсілде, алгебралық тәсіл және де геометриялық тәсіл. Осыларға қысқаша тоқталып кететін болсақ, арифметикалық тәсілде есептер математикалық теңдеулер құрылмай, арифметикалық амалдардың жәрдемімен сұрақтар қою арқылы шығарылады. Бұл тәсіл мысалы жылу мөлшерін анықтауда көп қолданылады.
алгебралық тәсіл физикалық формулалардың негізінде математикалық теңдеулер құру арқылы есептер шығарғанда қолданылады. Мұндай есептер физиканың әр тарауында көп. Күрделі қиын есептердің көбісі осы тәсілмен шығарылады. Геометриялық тәсіл физикалық есептерді шығаруда фигуралардың геометриялық және тригонометриялық қасиеттерін қолдану қажет болған жағдайда пайдаланылады. Мұндай тәсіл кинематика, статика, электростатика, фотометрия, геометриялық оптика тарауларына есептер шығаруда көп қолданылады. Енді өзін-өзі бақылау сұрақтары. Оларға тоқталып өтетін болсақ, физикалық есептердің физикалық білім берудегі маңызы қандай? Екінші, физикалық есептерді топтастырудың негізіне байланысты қандай түрлер болады? Үшінші, физикалық есептерді шығару әдістері мен жолдары қандай? Төртінші, физикалық есептің құрылымы қандай? Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.